Студиямызға жүзік пен гүл шоқтары келді. Кімге екен? Әуелі ревью жаңалықтары. Бүгін ревью жаңалықтарынан көретіндеріңіз. Луина күлі олдскул әншілердің басын қосып, туған күнін дүркірете атап өтті. Сылқымға тарту етілген ең қымбат сыйлық қандай? Актриса жұлдызды сүймек түгілі құшақтауға атайым салынады. Жарына продюсер болған Айқынның талаптары неге тым қатал? Жалпы бүкіл ақша жағын, қаражат жағын менде көбінесе Айқын өзі шешеді. Әлемнің ең сұлу волейболшыларының бірі Сабина Алтынбекова ажырасып кеткен бе? Сағынбайсың ба? Конечно, сағынамын. Дәл осы және өзге де шоу-бизнес жаңалықтарын сағат 18:00-де Ревенюсте көре аласыз. Құдды бір үйленуге ұсыныс сияқты, қалай болады екен білмеймін, бота. Қазақстанда еділ емес. Қолдаушылардан, Сақина сенік емес. Ал мына Сақина, Сақина қабылдап үйреніп қалған тәжірибелі бір қатысушыға келді. Құндыз әрине. Дегеле бізде тағы да бір таныстық орын алу керек. Тарихта бірінші рет шымылдықты ашпай таныстырайын деп отырмыз. Ендеше үміткер кімді таңдады? Экраннан көрейік. Сәлем, менің атым Дастан. Позитив менің екінші атым. Егер сен қысық, ерке мінезді және қылықты қыз болсаң, онда сен менің талғамымдасың. Мен сені әрдайым күлдіртемін. Дайынсың ғой, е? Дайын. Тарихта бірінші рет па? Иә. Конечно. Кеттік онда. Үміткер шақырамыз. Ей, шымылдық. Шымылдықты жабылмағаны кездейсоқтық емес, уақытын емдеу техникасы. Мен ұмытып кеттік па деп отсам? Жоқ, ұмытқан жоқпыз. Таныс. Мына жер ыстық болып кетті ма, қалай ісі? Атыңыз кім? Сәлеметсіздер ме, есімім Сұлжан. Сұлжан! Кетті міне. Дастанға бір Сұлжан келді. Можна просто Жан. Ау? Можна просто Жан. Нет. Атым Дастан. Вкусыңыз жақсы екен. Не айтарын білмей қалдым ғой. Ту, Дастан, ұф, деді, бір дұрыстап таныш. Қартайдың түсінем бірақ. Мені қай жерден көріп келдіңіз? Анау бар еді ғой, тик-токта. 7-3 деп, билейтін тренд. Содан көргем негіз басында, потом. Аяулым менің подругам, дейді. Сон историяларына потом көрдім, сосын менде уже интерес пайда болу бастады. Егер менен жас үлкен, менен де тәжбейлі красавчик жігіт кеп, мен сайма ұнайсын десе, таңдау астында қалмайын ба? Депші. Сен тәжірибелі жігіттерден қорықпа, сен жас жігіттерден қорықса? Мысалы, мен сияқты ма? Мысалы. Сен давай, сен давай, қой саш. Жоқ, бауырым тұратыш. Енді уақыт аз қалды, енді не десем болады. Қалған сұрақтарың болса айтындар, бірақ мен, иә, бұлай. Қай жылғысың? Жасы қанша да. А, иә, соң сұрамап болады, қай жылғысың? 18-демін. Қай қала? 2004. Қай қаладан? Мен Жамбыл облысы Жуалы ауданынан келдім. А, руың? Руым Құлый, Ұлы Жүз. Ұлы Жүз Құлый? Иә, Дулаттың ішінде кіру. Дулат қой. Негізі бар ғой, Сұлжан кәдімгі бір үйлесімділікті көріп отырмын, өйткені Сұлжан нық, нақты, артық сөзсіз қысқа жауап береді екен, Дастанға кішкене сондай дүние жетіспей жүрген сияқты, ол бір. Жо, мен негізі барынша уақытты үнемдеп не істейін деп атсам, болмай жатыр да, кішкене қобалжып жатырмын.
Сен тәжірибелі едің ғой. Тәжірибені. Иә. Өткенде өз-өзіңе деген сенімділік қайда кетті? Жоқ, енді болады ғой бәрі. Олжас алып кетті оны. Олжас алып кетті ме? Ой, жоқ, Олжас мен бақытты бола қойсын оның негізі. Солай боп қағанда дұрыс болды, өйткені Сұлужан өте әдемісіз. Таңдап келгеніңізге рахмет. Иә, отбасыда нешесіздер? Біз бес ағайындымыз, мен үйдің үлкенімін. А, иә, біледі ғой бәрі, мынаққа келгенде. А, иә, бәрі біледі. Қолдап мені бар деп, көр деп айтты, бағыңды сынап көр деп айтты. Әй, дастаннан үміт жоқ ау, бәлкім камералар өшілген кезде кішкене жақсырақ танысарсың, ә? Деген ой болып тұр менде де. Үміттене менде не болса. Жалғасады ғой, ә, танысықтар. Смело, иә. Керемет, ендеше тұрудың қажеті жоқ. Жоқ, әлде тұрыңыздар, өйткені біз қазір қоштасуымыз керек, ә? Иә, осымен эфир тамам. Бүгінгі эфир көрермендерге өте қатты ұнады деген сенімдемін. Біз үшін уақыт тез өтіп кетті. Дәл осындай қызықты эфир ертең, алла бұйырса, 12:00-де НТК арнасында болады. Жіберіп алмаңыздар. Сау болыңыздар, бір болайық.